Әрине, тарихты білмей болашақты болжау қиын. Тарихқа сүйеніп, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, ата кәсібімізді зерттеп жүрген бағдарламамызда өз мәресіне жеткен сияқты. Бағдарламамыздың соңғы саны болса да, ата кәсіп тақырыптарының соңғысы деп айтпас едім. Өйткені қазақ елі жасаған сайын ата кәсібіміз де бірге дами бермек. Бір жылдың көлемінде ата кәсібіміздің сан қырымен танысып, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп жүрген азаматтармен сұхбаттасып, таңғажайып туындыларды көріп, өз қолыммен жасап үйреніп, уақытымды бүкіл өміріме азық болатындай қылып өткізген болатынмын. Бүгінгі қорытынды бөлімде сол тамаша сәттерді естеріңізге түсірейін деп, өткен бағдарламалардан шолу жасамақ. Әр бағдарламадан қалған естеліктер, тамаша сәттердің барлығы осы кітапшамда, қойын дәптерімде сақталған. Әр бетті ашқан сайын атадан қалған кәсіптеріміздің көптігін, оның құндылығын ұлтымыз үшін таптырмас ең қажетті мұра екенін көресің. Бағдарлама барысында біздің ұлтымыздың ата кәсібінің жан-жақты, саңғырлы екенін байқадым. Малшылық кәсіптен бастап, зергерлік өнерге дейін ешқайсысы құндылығын жоймаған, әлі де тұрмысқа пайдаланып келе жатқан асыл кәсіптер. Зейнеткер жасына келсе де, халқы үшін, болашақ ұрпағы үшін аянбай еңбек етіп, қолынан келетін өнерін жастарға үйретіп келе жатқан қазақтың Күлән апасы. Расымен де, Күлән апамнан үйренген дүниелерім өте көп болды. Бағдарламамның алғашқы санын да осы Күлән апамның шеберханасынан бастаған болатын. Көшпенділер текеметті біздің заманымызға дейін 5-6 ғасырдың өзінде ойлап тапқан екен. Негізінен киіз үй жиһазы ретінде кеңінен қолданған. Сәлеметсіздер ме апалар? Қалдарыңыз қалай? Күлән апам осында ма? Сәлеметсіз. Саламат бәке. Қалыңыз қалай? Күлән апамнан текемет жасауды үйренген кезде, ең алғаш рет қолыма күзен жүнді ұстап, оны түтіп көрдім. Одан кейін ол жүнді сабайды екенсің. Қолың шаршап, ентігесің. Қаланың баласына оңай шаруа емес. Ең қызығы, жүндердің барлығын реттестіріп, бетіне түсті жүннен ойы өрнек салып, оны ыстық сумен жабыстырып болғаннан кейін шиге ораған екен. Өстіп-өстіп ән саса, көңіліңе ұнайма. Құшаным күлайла, күндегінде күнғайда. Құшаным күлайла, күндегінде күнғайда. Тек текемет емес, Күлән апамнан одан кейінде көптеген дүниелерді үйренген болатынмын. Мысалы, әлі күнге дейін аузымнан дәмі кетпей жүрген қазақы дастарханның тәттісі жен. Сол кезде бір ұятқа қалғаным бар. Мен келсапты әрең көтеріп, қайта-қайта демалып отырғанымда, апаларым оны былай көтересің деп, менен әлде қайда жылдам, әрі ұзағыра құрып жатты. Оларға қарап, жерге кіріп кете жаздадым. Шаршы кеттім қапы. Көмікті сен ба? Бағдарламамның бір бөлімінде осы шеберханада ұлттық баспанамыз киіз үй құрастыруды үйренген болатынмын. Оның бөлшектерімен жақынырақ танысып, үлкендерден ондағы наным сенімдерді тыңдап, қазақ үшін шаңырақтың қасиеттілігін
нақты ұққан болатынмын. Киіз үй құрастыру барысында ең ұнағаны үй тұрғызушылардың ауыз біршілігі болды. Ұлтымыздың ертеден келе жатқан дәстүрі бойынша, егер кімде-кім киіз үй құрастырып жатқан жұртты көре қалса, қолынан келгенше бір уығын болсын көтерісіп, көмектесу керек екен. Бұл қазақ халқының ауыз біршілігінен шыққан асар деген ұғымды білдіреді. Сондықтан осылай бірлесіп көтерілген киіз үй татулықтың, береке бірліктің, ынтымақтың символына айналған. Күлән апам жайлы, өнері жайлы, ұлтына жақындығы жайлы сыр шертіп, таң атыруға болады. Қолынан келген өнерін болашақ ұрпағына үйретіп, ұлттық құндылықтарымызды барынша дәріптеп жүрген апамның дені сау, жасы ұзақ болғай. Бағдарлама кейіпкерлерінің ішінде ұлттық сусындарымызды дәріптеп, қымызбен, шуатпен түрлі ауруларды емдеп, жылқы, түйе жануарларын дамытып жүрген өтеміз атамыз. Өтеміз атамнан да үйренген кәсіптерім көп болды. Ең бірінші қымыз сусынын дайындауды үйрендім. Биені сауған кездегі қорқынышым әлі де кеудемде қалып қойыпты. Бірақ бие сауды үйренгеніме қуаныштымын. Енді аяғындағын аяқ қапты бер Саматқа. Самат, қорқпайсың ба? Сауып көрейін енді. Енді. Үйрен үшін келдім ғой. Енді байқа енді ал. Оң аяққа келді ғой. Оң аяғыңа байлайсың. Ол дізе былған бауырсын. Әрінші дадың ғой. Ой, рахмет балам. Мінекей, сен қайда ден жүрек шегесің? Бұл екінің бірдей ол жау отыра бермейді астына жылқының. Қымыз дайындаудағы жалықтыратын іс көбінің ішіндегі қымызды пісу. Қымыздан кейін өтеміз атамнан шұбат сусынын дайындауды үйрендім. Бұл жолы бие емес, түйе сауым керек. Алдымен қалың түйенің арасынан мойнында ақ жібі бар бақриятты түйені ұстап алып келуімді бұйырған еді. Түйені жақыннан көруім алғашқы рет, ал жалғыз өзім ұстап алып келуім қалай болады екен деп ойланып, түйемді іздеп ұзақ жүрдім. Адамға әбден үйренген түйелер ме, жетектеу сондай қиынға соқпады. Түйені сауы да биеге қарағанда жеңіл болды. Өтеміз атамнан түйе жануары жайлы, шұбаттың пайдасы жайлы көп мағлұмат алдым. Жалпы көне түркі дүниетанымы түйені рухани, киелі әлеммен байланыстырады. Қазақ ақ түсті аруана, ағынген, бозынген, ақ бураларды төрт түліктің басына, киесіне балаған дейді ақсақал.
Ал шубат пен өкпе құрты бауыр ауруларын өт жолдарының бітеліп қалуын емдеуге болады екен. Қазіргі заманның батыры кім десе, Данияр Дәуке ағамыз деп айтар едім. Үйткені Данияр ағаммен сөйлескен сайын халқым үшін, ұлтым үшін деген қасиетті сөздерді ғана естисің. Тек қана сөзімен айтып қоймай, нағыз қазаққа қажетті дүниелерді ісімен де дәлелдеп жүрген асыл азамат. Расымен де ата кәсіпті барынша қолынан келгенінше дамытып, үлкен үлесін қосып жүрген Данияр Дәуке ағамыз. Кеудесі қазақ деп сөйлеп, жүрегі қазақ деп соқпаса, төбе ұлтымыздан шыққан ерекше иттің тұқымы деп бүкіл әлемге жар салып, мыңдаған төбетті асырар меді. Ұлтына жақын болмаса, оларды шалғай ауылдардағы малшыларға тегін таратып берер меді. Қазақтың қарабайыр жылқысын дамытып, қалада тұрса да малшылықпен айналысар меді. Менің ойымша, бұның барлығын үлкен ерлік деп санар еді. Бағдарлама барысында Данияр ағамнан жылқыға мінуді, оны бағып баптауды үйрендім. Қыстауына барып қойлардың төлдеуіне қатыстым. Қойларды жайлауға көшірместен бұрын, олардың жүнін қырқады екен, оны да үйрендім. Ерекше есімде қалғаны, 13 жүйір жылқыны қыстаудан жайлауға көшіру науқанына қатысуым. Сол бағдарламамда ата-бабаларымыз табиғатқа барынша жақын болғанын түсіндім. Жылқының үстінен көрген көрініс ерекше әсер қалдырды. Шайқатылған шалғын шөптің үстінде ұшып келе жатқандай сезіндім. Отанымның әр тасы, ағашының әр жапырағы, мөлдіре баққан жылғадағы суы, маңдайынан сипап келе жатқан самал желі жұмақтай көрінді. Осындай табиғатта айдап келе жатқан жүздеген жылқым көрініске одан да әсем үн қосқандай болды. Осыған дейін сан мәрте жылқыға мініп көрсем де, сол сәтте оларға ерекше өзімді жақын сезіндім. Нағыз көшпенділер кезеңінде жүргендей болдым. Данияр ағамның қазіргі күні ерекше ден қойып, жастарымыздың болашағына маңызды ұлттық спортымыз көкпарды дамытуында. Бағдарламамның бірінде ағамнан мен де көкпарды үйреніп, қатысып көрген болатынмын. Данияр ағамыздан арнайы көкпар үшін тігілген ыңғайлы киімдерді, аяғыма саптама етігімді киіп, алаңға шықтым. Жігіттер ойынның тәртібін, серкені қалай ұстап, қазанға қалай лақтыруын барлығын үйретті. Міне, нағыз қазақтың қанын әтен спорт екені көрініп тұр. Бүгін көкпардың барлық әдіс тәсілдерін үйреніп білмесем де, ең қажетті қырларын ұққан сияқтымын. Қарабайырдың үстіне мініп, бүгін нағыз қазақтың батырлардың ұрпақ екенінді сезіндім. Кеттік жігіттер! Данияр ағамның арқасында ұлттық ойынымыз көкпарды да үйрендім. Ол сәтте қуанышымда шек болмады. Ұлтжандылық арманыма тағы бір арман қосылды. Шіркін, қазақтың әрбір баласы көкпар ойынына жақын болса, онда біздің ерлердің күш жігеріне, төзімділігіне, батылдығы мен ептілігіне жететін әлемде ұлт болмас деп түсінді. Бүгін Данияр ағамыз бағдарламамыз жайлы, қазақтың ата кәсібі жайлы өзінің ойларын білдірді. Әрине, ол қазір кезде мысалы қазақ қалалық болып кеткен, қазір заңгер көп болып кетті, жаңағы бухгалтер көп болып кетті, финансист деген көп болып кетті.
Бірақ негізінде, мысалы, шетелде жүрген кезде ешкім қызықпайды осы мамандыққа. Ол керек мамандық, ол кейбірлер финансист болу керек, кейбірлер заңгер болу керек, ол сөз жоқ. Бірақ, мысалы, әлемге, мысалы, қазақ не үшін қызық? Қазақ, мысалы, көшпенді қазақ қызық. Нағыз қазақ қызық. Мысалы, шапанмен жүретін қазақ қызық. Мысалы, өзін дәстүрді білетін қазақ қызық. Жаңағы қамшыны өру, мысалы, білмейміз ғой қазір қазақ. Қазіргі қазақ, мысалы, мал сою білмейміз. Мысалы, құрбан айт өтті, қасапшыны іздеп жүрміз ғой бәріміз. Бәріміз ғой, шын айтсақ. Неге? Өткені мал соя алмаймыз. Олды жаңағы ата кәсіпте болған нелер ғой. Аллаға шүкір. Соны бәрі көрсету керек. Біздің жастарымызға бәрі қазаққа керек нәрсе ғой ол. Осындай ұлтының болашағын алаңдайтын, құндылығын дәріптейтін Даниярдай ел азаматтары көп болған. Бір жылдың көлемінде аз дүние түсірген жоқпын. Бірақ олардың барлығына тоқталып жату үшін уақыттығыз. Мысалы, он саусақтарынан балтамған шеберлерден саңғырлы туындыларды жасауды үйрендім. Қоңыр ағамның үйінде екі күн қонып, қалқан жасауды үйренген едім. Есен атты шебер ағамнан пышақ жасап, қамшы өруді үйрендім. Осылайша бірнеше шеберлерден ұлттық аспаптарымызды да жасауды үйрендім. Халық өнерінің сарқылмай дамуы үшін елеулі үлесін қосып, сәндік қолданбалы өнерімізді дамытып жүрген болат шеберден ағаш аяқ жасауды үйрендім. Ата кәсіптің ерекше бір түрі сақ моншасы. Сақтар біздің заманымызға дейін 6-шы ғасырдың өзінде моншаны ойлап тапқан екен. Осы кәсіппен айналысып жүрген Валентин ағамнан да көп дүниелерді үйренген болатын. Су мен оттың, ауа мен дәрілік шөптің құндылығын түсініп, табиғатқа тағы бір қадам жақындағандай болдым. Үстіме мұздай таудың суын құйған кезде көңіл күйімді тіпті сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бір жыл көлемінде осындай қызықтарға куә болып, бабамыз қалдырған құндылықтарымызбен жақынырақ танысып, ел азаматтарымызбен сұхбаттасып, өнерлерін үйренгенім үшін өзімді бақытты сезінемін. Мен үйренген ата кәсібіміздің әр қайсысы даму үстінде. Сондықтан білгенін үйретер үлкендер, биікке талпынған жастар барда мемлекетіміз өркендеп, мәңгілік ел болатынымыз сөзсіз. Сіздермен бір жыл көлемінде болған мен, Самат Толықбай, елімнің дамуы, ұлттық құндылықтарымыздың дәріптелуі, ата кәсібіміздің өркендеуі жолында өздеріңізбен әлі талай жүздесемін деген ойдамын.